келесеңіздер, сіздердің бәріңіз өз сыныптастарыңыз болсын, немесе достарыңыз болсын, Димашты құрметпен өнер ордасында қарсы алып отырмыз. Бұл елімізге үлкен мақтаныш. Неге десеңіздер, өздеріңіз білесіздер, Димаш жастайын өнер саласында жүріп, Ақтөбеде музыкалық училище болсын, кейіннен біздің өнер ордасы Қазақ ұлттық университетінде қазір дәріс алды студент болып жатыр. Әрине, мен ең бірінші рахметті кімге айтар едік? Ол Димаштың ұстаздарына. Ол сіздерге мынандай рахмет болсын. Сонымен қатар әрине ең үлкен рахмет Қайратпен Светлана Айтбаевтарға, әке-шешесіне. Димаштың ата-анасы өте мейірімді, өте талантты, еліміздің мақтанышы болып жатқан жанұя. Жастайынан екеуі өнер саласында жүріп, Қанат Айтбаев керемет композитор. Әрине сонымен біз қазір айта кетуіміз керек. Димаштың жетіп жатқан жеңістері олар аяқ астынан емес. Димаш бұрыннан бері үлкен шараларға қатысып жатыр. Димаш конкурстардан басқа елімізде өтіп жатқан мемлекеттік үлкен концерттер болсын, немесе қазақ хандығының 500 жылдығы, немесе басқа үлкен шараларына бәріне Димаш қатысып жүрген өздеріңіз жақсы білесіздер. Жақын арада ғана елбасының өзінің арнайы стипендиясымен Димашты біздің алдын қатар мэрларымыз олардың қатарына қосып құрметтеп жатыр. Ол әрине біздің еліміздің, елбасымыздың Димашқа деген